Сәлем достар. YouTube 100 мың, 1 миллион, 10 миллион, 50 миллион және 100 миллион оқырман санына жеткен уақытта әртүрлі наградтарды жіберіп отырады. Ал ең үздік пікірге ше? Сізбен бірге дұрыс қадам арнасы бүгін YouTube желісіндегі ең көп лайк жинаған пікір жайында және сол үшін наград алған арнаны көрсететін боламыз. Осы видеоны көрген әрбір адам жазған пікірінен 100 лайк алмағаны белгілі. Ал 1000 лайк тіптен арман болар. Ал Сет Эверман бұл ерлікті жасады. Ерлік деуге келмейді әрине. Алайда 3 миллион 200 мың саусақ осы адамның пікіріне лайк басқан. Билли Айлиштің Bad Guy клипінің астына I'm the bold guy деп жазған. Яғни мен таз жігітпін дегенді білдіреді. Сет Эверманның осы жасаған рекорды үшін YouTube оған арнайы наград берді. Наградтың сыртқы бейнесі миллион оқырманға берілетін батырмаға мүлдем ұқсамайды. Менің ойымша Сет Эверман мұндай батырман алған ең алғашқы адам болып тарихта қалады. I feel like that's not the same thing. But as I said, like the likes themselves don't. Ал қазіргі таңда Сет Эверманның негізгі арнасында 3 миллионнан астам оқырман бар. Ол өзі жазған пікір арқылы танымал болып, арнасын дамытып алды ма, әлде бұрыннан дамып келе жатқан арна ма белгісіз. Алайда бақ келсе итаяқпен де келеді дейді. Сондықтан осы видеоның астына өз пікіріңізді жазып кетіңіз. Кім біледі, мүмкін сіздің де бағыңыз жанып кетер. Сізбен бірге болған дұрыс қадам арнасы. Келесі видеода кездескенше.